Қызылорда облысының мамандандырылған ауданаралық сотының төрағасы Бақытбек Елшібековтің қатысуымен баспасөз конференциясы өтті. Онда үстіміздегі жылдың 9 айында атқарылған жұмыстар мен енгізілген өзгерістер баяндалды. Ағымдағы жылдың 9 айында 2247 талап қою, 44 азаматтық іс, 541 азаматтық іс өткен жылдан қалдық есебінде түскен. Осы уақыт аралығында түскен 47 арыз қабылдаудан бас тартылған. Есепті кезеңде сот төрелігін жүзеге асыру барысында атқарған жұмысының қорытындысы бойынша өткен жылмен салыстырғанда 0,7%-ға азайған. Сонымен қатар сот медиаторының қатысуымен 152 азаматтық іс қаралып, оң шешімін тапқан. Сот жүйелеріне заманауи технологиялардың енгізілуі мен қолданылуы сот өндірісін жеңілдету, сот қызметкерлерінің азаматтармен тікелей байланысын азаюын, сыбайлас жемқорлықтың орын алу ықтималдығын болдырмауға септігін тигізеді. Және сот жүйесінің ашық әрі қолжетімді болуына барынша мүмкіндік береді. Атап айтқанда 2022 жылдың 9 айында түскен талаптың 93%-ы электронды. Түскен талаптың көбі мемлекеттік сатып алуға, бюджеттік заңнамаға, жер қатынастары мен салық заңнамасына қатысты. Сот жүйесіне енгізілген жаңа жобалардың бірі экс-аумақтық соттылық. Бұл жобада Қазақстан Республикасы азаматының талап негізі жөнінде өтініш беру арқылы басқа облыстық сотта қаралатын болады. Қызылорда облысы мамандандырылған ауданаралық экономикалық сотына 2022 жылдың 9 айында 2247 талап қою арыздары түскен. Олардың 82% бойынша қабылданып, азаматтық істер қозғалған. 300-ден астамы қабылдаудан бас тартылып,